Қоғамдық көлік қозғалысына шағым азаймай тұр. Әсіресе электронды жүйенің машақатымен автобустар жайы көпті алаңдатады. Осыған байланысты тасымалдау мәселесін қала әкімі Асхат Шахаровтың өзі тікелей бақылауын алған. Қоғамдық көліктің жыры айтылып та жазылып та жүр. Әсіресе жүру кестесі жолаушылар үшін тиімсіз. Оған қоса адам лық толы автобустардың санитарлық талабы назарға алатын нақты проблема дейді көпшілік. Қарбалас сәтте көлікке сыймай қалатындар тағы бар. Постоянно нахожусь. Өз басым автобус бағыттарын бақылайтын диспетчерлік қызметке үнемі барамын. Жағдайды өз көзіммен көріп қадағалап жүрмін. Автобустар таңғы сағат 6:30-дан бастап жүреді. Кешкі 9-ға дейін жолаушы тасиды. Тасымалдаушы компания жуырда тағы да жаңа автобустармен толығатын болады. Қоғамдық көлік мәселесі біртіндеп шешіліп келеді. Ал автобустардағы валидаторлар істен шықса, жолаушының тегін жүруге толықтай құқығы бар дейді шаһар басшысы. Егер істен шықса, төлемеге болады. Оған жауапты қызмет жасап атқан компания сол валидаторлармен айналасып қондырған немесе тасымалдаушы өзіне тікелей байланысты. Соның ішінде жүргізушілерге егер сұрақтар болса, компания өз ішкі талдау жасап, жауапты қызметкерлер жауапқа тартатын болады. Жалпы төлемеге құқығы бар. Рагулин Шубай, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.